тағы бір қызық ақпарат бар екен. 19 қарашада Қытайдың Санья қаласында Әлем аруы 2017 байқауының ақтық сыны өтеді. Бұл байқауға Қазақстанның атынан Гүлбану Әзімханова қатысып жатыр. Жалпы, халық әлемдік байқауларға қатысып жүрген мистерді таныды ма? Қазақ арулары қандай байқауларда топ жарып жүр? Дәл осы тақырыпты сараптап көрдік. Сіз білесіз бе? Қазақ қызы Әсел Абдулова әлемдегі ең ірі Fashion TV телеарнасының сұлулық байқауына қатысып, 27 елдің арасынан топ жарды. Ал 25 жасар Залина Янхотова мүмкіндігі шектеулі арулардың арасында өтетін әлем аруы байқауында бағын сынап көрді. Келесі аруымыз 24 жасар Алуа Әзілханова Мисс Космополитен байқауында үздік костюм үшін арнай сыйлыққа ие болды. Қазақ қыздары әлемде өтетін сұлулық байқауларынан жүлделі оралып жүр. Алайда ел ішінде олардың жеңісі туралы сирек айтылады. Халық арасына шығып, ірі байқауларға қатысатын модельдер туралы сұрап көрдік. Ірі байқауға қатысу үшін арулар қандай қасиетке ие болу керек деген сауалға да жауап алып көрдік. Сонымен... Ал, достар, біз қазір міне Абылхайыр деген жігітті әрең ұстап алып, сұрағымызды қойып бастайық. Абылхайыр, біздің қазіргі қыздар көбінесе әлемдік деңгейдегі конкурстарға қатысып жатыр. Мисс Мира деген, я? Солардың ішінен біздің қыздарды атайласыз ба? Қайсысын білесіз? Ойланыңыз, ойланыңыз. Мен Регинаны танимын. Регина. Знаю вот её лично. Басқаларын танимын деп айта алмаймын. Ал жалпы көресіз ба сондай Мисс Мира біздің қыздар барған кезде соларға дауыс беріп қолдайсыз ба қыздарды? Иә. Біздің қыздар қазір әлемдік конкурстарға, байқауларға барып, жүлделі орындар алып жатыр, әдемі қыздар. Мисс Мира дейді ғой енді. Сол мистердің арасынан қайсын танисыз? Шынымды айтсам, ешкімді танымаймын. Сұрағымды бастай берейін. Ең бірінші есіміңіз қалай? Амина. Амин, өте қуаныштым. Амин, айта қойыңызшы, біздің қазір қыздар бүкіл әлемдік конкурстарға, Мисс Мираға қатысып жатыр, біздің қас сұлулар. Сол қас сұлулардың ішінен қайсын танисыз? Әзімбаева. Әзімбаева дейм. Сол қызды білем. Басқаларын қатты танымайды екен. Яғни көрмейсіз оларды. Ал қалай ойлайсыз, Мисс Мираға қатысу үшін қыз қандай болу керек? Егер ол әлем аруы болса, әрине сұлу болу шарт. Қазір барлық стандарттар өзгерді ғой. Ақылды, табысты болу керек, сонымен қатар білімді де болған дұрыс. Бәріне үлгеруі қажет. Басы, тәрбиелі, рухани жағынан бай, әдем болған жөн. Тоқтаңыз, тоқтаңыз, тоқтаңыз. Мені көріп танып қойдыңыз ғой, күліп жібердіңіз ғой. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Сұрағыма дайынсыз ба? Дайынмын, иә. Жақсы. Мені қызықтыратын сұрақ. Біздің қас сұлулар Мисс Мирадан кім танисыз? Енді Мисс Мирадан танымайды екен, бірақ жыл сайын Мисс Қазақстан, Қазақ аруы сияқты байқауларды көрем. Енді соңғы кезде Қазақстанның қыздары бүкіл әлемде Мисс болып жүр ғой? Иә. Солардың ішінен қайсысын танисыз? Шынымды айтайын, танымайды екен. Жалпы сұлулық байқауларының қай жерде қалай өтіп жатқандарын да білмеймін. Себебі күнде Инстаграм парақта отырған кезде, мысалы, біреуі Стамбулда Мисс болып жатыр екен, біреуі жаңағы Европада Мисс болып жатыр екен, барлық қазақтың қыздары дейді. Енді барлығын тани бермеймін. Шынымды айтсам, модель қыздардың қайдан шығып жатқандары түсініксіз, әсіресе қазақ модельдердің ішінде. Қайдан шығып жатқаны түсініксіз. Аха. Қазіргі дәл қазіргі уақытта қандай қыздар Мисс Мираға қатысып жатыр? Ой, қазіргі таңда стандарт дейді ғой, стандарт бірдей болып кетті ғой. Бойы 170 сантиметр, 90-60-90, түрі әдемі, шашы ұзын, көзінің вырез дейді ғой. Үлкен, бадырақ көзді қыздар. Жалпы сырт келбетіне... Ерін жасалған дейсіз ғой? Ерін жасалған, бетте істелген, жағы, жағындай скулы дейді ғой. Қыздар бәрін істеп жатыр шынымен де, иә. Осындай қыздар Мисс болып жатыр деп ойлаймын. Енді бір жағынан алып қарасақ, оның ешқандай әбестігі жоқ. Қазақтың қыздарын бүкіл әлем сұлу деп мойындаған, сондай бола берсін. Енді бір жағынан білмеймін енді. Барлық жердегі байқаулардан қазақ қыздар ала берсе, тағы да болдырсын емес сияқты. Ал қалай ойлайсыз, тек қана осы сұлулық қана жеткілік па сонда? Сонда 170 сантиметр, мынаның бәрін алдырту керек, бәріне укол салдыру керек, содан кейін Мисс Мираға мен де қатыссам болады сонда. Солай ғой? Негізі ол дұрыс емес, ақыл парасаты, ойы,
пікірі, өзіндік болу керек сияқты. Жалпы мисс деген атаққа, жалпы ханшайым деген атаққа лайық болу үшін барлық стандарттарға сай болу керек сияқты. Рухани жағынан да, физикалық тұрғыдан. Халықтың пікірі осындай. Әлем арулары қатысатын ірі додаларда топ жарып жүрген қазақ қыздарын халық біле бермейді. Бұл олқылықты түзеу мақсатында алдағы уақытта қазақтың намысын қорғап жүрген сұлу аруларымыз туралы арнайы бейнематериал әзірлейміз.